Сәлем достар, бүгін біз ерекше керемет дәмді шығатын плов дайындайтын боламыз. Бізге қажет заттар: пияз, ет, сәбіз және чеснок. Ең алдымен майымызды қыздырып алып, етімізді екі жағынан жақсылап қуырамыз. Қызарғанша қуыратын боламыз. Енді пиязымызды жақсылап сарғайғанша қуырамыз. Пиязды жақсылап сарғайғанша қуырғанда пловымыздың түсі өте әдемі сарғыш түсті болып шығады. Енді суды құйып, кішкене түбінен жарты сағат 40 минуттай бұқтырамыз. Одан кейін сәбізді саламыз. Менде осылай морозильникте сақталған сәбіз бар, туралған алдын ала. Осылай одан кейін тағы да жарты сағатқа қалдырып қоямыз бұқтырып. Одан кейін 2 кесе күрішімізді салып, бетін жауып, 15-20 минуттай бұқтырамыз тағы да. 2 кесе күрішімізді салып, осылай бір ортаға жинап, бетін жауып қоямыз. Міне күрішіміз дайын болды, өте дәмді шықты.